Шымкент қаласында президент жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңестің көшпелі отырысы өтті. Мемлекет хатшы Гүлшара Абдықалықованың жетекшілігімен өткен кеңесте қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасы талқыланды. Жастар саясатындағы өзекті мәселелер мен мәдени демалыс қызметтерін ұйымдастыру жайы қаралды. Басқосуда пікір білдіргендер елбасының бес әлеуметтік бастамасы жастарға тың серпін беріп қана қоймай, студенттердің кедергісіз білім алуына жол ашатынын жеткізді. Әсіресе күрмеуі көп жатақхана мәселесінің оң шешімін табатындығы студенттерді айрықша қуантты. Жалпы облыста 750 мыңға жуық жас бар. Бұл өңір халқының 26% құрайды. 7 мыңнан астам студент жатақханамен қамтылған. Көшпелі мәжіліс соңында қатысушылар жастар саясаты жөніндегі кеңестің 2019 жылға арналған жұмыс жоспарын мақұлдады. Бұл өңірде рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша көптеген жобалар жүзеге асып жатыр. Бұдан бөлек оңтүстік Қазақстан облысында тарихи ескерткіштер мен киелі географиялық нысандар да мол. Бүгінгі отырысымызда жастар арасында дәстүрлі құндылықтарының құнсызданудың себебін айқындап, оларды шешудің жолдарын іздестіруіміз қажет. Жастар бәсекеге қабілетті болу үшін ол жан-жақты болу керектігі. Оның білімді болуы да, оның жаңағыдай физикалық мықты болуы да, оның моральді психологиялық мықты болуы да, оның барлығы жастардың жаңағыдай бәсекеге қабілеттілігі деген нәрсеге жауап беретін негізгі күштер екендігі туралы ой түйдік.